2020 жылы Шымкентте сыйымдылығы 9500 орындық 10 мектептің құрылысы жүргізілмекші. Бұл қаладағы 3 ауысымды және ескі апатты білім ұяларының санын азайтады. Оған мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жеке кәсіпкерлер тартылмақ. Бұл бюджеттен түсетін салмақты азайтады. Бүгінгі таңда қоғам тарапынан мектептердің жер телімдерін рәсімдеу жұмыстары жүргізілуде, және осы мектептерді салуға қызығушылық танытқан жеке инвесторлармен келісім шарттар түзілуде. Білім ұялары бірінші кезекте мектебі жоқ шағын аудандарға салынады. Жаңа мектептер қала іргесіндегі Құрсай мөлтек ауданда 2 мектеп Тұрлан және Жаңа Тұрлан, Шымкент сити әкімшілік іскерлік орталығы маңы, Тұран темір жол вокзалы маңы және Сайрам тұрғын үй алабынан салынады.